халықаралық армия ойындарындағы жаңа сайыс түрі қалай қорытындыланды? Әскери қызметкерлер ұшқышсыз ұшу аппараттарын басқаруды қаншалықты меңгерген? Мұндай техника Қазақстанда өндіріле ме? Дәл қазір айтамыз. Халықаралық армия ойындарының ауқымы жыл өткен сайын кеңейіп келеді. Біріншіден қатысушылар саны жағынан. Мәселен, биылғы жарысқа дүние жүзінің 28 мемлекеті қатысты. 7 ел бақылаушы ретінде өкілдерін жіберді. Екіншіден, халықаралық ойындарды өткізу географиясы өрістеп келеді. Бұлай дейтініміз, осы жылы жарыс Ресей мен Қазақстанның аумағында ғана емес, Қытай, Беларусь және Әзербайжан мемлекеттерінде де өткізілді. Ал үшіншіден, сайыс түрлері көбейген. Нақтырақ айтқанда, 5 түрлі жаңа сынақ қосылыпты. Соның бірі Қазақ даласында ұйымдастырылған ұшқышсыз ұшу аппараттары есеп топтарының сайысы. На первом этапе были упражнения на скорость взлета самолета, на точность посадки. Бірінші кезеңде ұшақтың ұшу жылдамдығына, белгіленген жерге дәлме-дәл қонуына байланысты сынақтар болды. Сондай-ақ бағдар бойына орнатылған нысаналарды іздеп табуы жағынан сыналды. На каждом автомобиле был маркер в виде геометрической фигуры. Оператору необходимо найти. Нысана ретінде КАМАЗ машиналары қойылды. Оператор сол КАМАЗ-дағы геометриялық фигураларды тауып, оның координаталарын алып, ұшақты орнына қайта оралтуы керек еді. Бүкіл жаттығу фото және бейне жазбаға түсіріліп отырды. Төрешілер сол мәліметтер бойынша бағалады. Қордайда өткен додаға Қазақстан, Ресей және Иранның құрама командалары қатысты. Аталған елдердің жауынгерлері үш кезең бойынша бақ сынасқан болатын. Жалпы білген жөн, ұшқышсыз ұшу аппараттары есеп топтарының сайысы халықаралық армия ойындарының аясында ғана емес, бүкіл әлемде алғаш рет өткізіліп отыр. Ал бастамашы Қазақстанның қарулы күштері екенін астын сызып тұрып айтқан абзал. При проведении ночных полетов используется инфракрасная камера, и цели обнаруживаются. Түнгі уақытта ұшқанда инфрақызыл камералар пайдаланылады. Себебі қараңғыда нысаналар анық көрінбейді. Айта кету керек, әр кезеңнің өз нысаналары болды. Ол танк немесе БМП машинасы болуы мүмкін. Тіпті артиллериялық қару болуы да ықтимал еді. Определенные цели расстановлены. Это может быть танк, это может быть боевая машина пехоты. Или артиллерийское орудие. Үш елдің құрама командасы өздерімен бірге тактикалық ұшқышсыз ұшу аппараттарының кешенін алып келген. Сайыстың ережесіне сәйкес, қатысушылардың ұшу аппараттары бірдей болуы шарт емес. Себебі мұнда ұшақтың тактика-техникалық мүмкіндіктерінен бұрын есеп топтардың ұжымшылдығы мен тапсырмаға қарай жасаған іс-әрекеттері бағаланады. Бір қызық жайт, әр ел өзінің ұшу аппаратына атау беріп қойған екен. Мәселен, біздің аппарат Бозторғай деп аталады. Ал Ресейдікі Иллерон деген атқа ие болса, Иран Ислам Республикасы өз ұшағын Горный деп атапты. Каждая страна представляет свой тип летательного аппарата беспилотного. Казахстанский беспилотный летательный аппарат. Әр ел өзінде бар ұшқысыз ұшу аппаратымен қатысты. Қазақстандық аппарат негізінен әуе барлау жұмыстары үшін арналған. Skylark деп аталатын ұшу аппараты Израильде шығарылған. Казахстанский беспилотный летательный аппарат производства Израиля. Называется Skylark. Аталған ұшқышсыз ұшу аппаратын Қазақстанның қарулы күштері пайдаланып келе жатқанына 2 жылдан асыпты. Осы уақыт ішінде шығыс оқу базасында жаттығатын әскери қызметкерлер аппаратты басқаруды әбден меңгеріп алды. Бұған халықаралық армия ойындарында көзіміз анық жеткен. Қазақ әскерінің сарбаздары қарсыластарын шаң қаптырып оза шапты. Сөйтіп тұңғыш рет өткізіліп отырған жарыста жеңімпаз атанды. Бұл расында да
тарихи сәт еді. Ал екінші орында Ресей Федерациясының командасы алса, үздік үштікті Иран Ислам Республикасы түйіндеді. Военно-научно-исследовательскому центру в прошлом году была поставлена задача министром обороны провести работу по возможности создания. Былтыр қорғаныс министрі әскери ғылыми зерттеу орталығына ұшқышсыз ұшу аппаратын шығару бойынша тапсырма берген. Содан бастап осы іске кірістік. Алдымен біздің мамандар ғылыми зерттеу жұмысын жүргізді. Әлемде қандай ұшу аппараттары бар болса, соның бәрін сараптап шықты. Зерттеу жұмысының нәтижесінде ең ыңғайлы модель анықталып, таңдалып алынды. Сөйтіп оның көшірмесін жасадық. Өзімізге ыңғайлап жетілдірдік. Қазір қойылған тапсырма толықтай орындалды. Мақсатқа қол жеткіздік. Енді санын көбейту керек. Мынау қанатының құлашы 2 метр болатын тактикалық деңгейдегі ұшқыш аппаратын жасалды. Бұны жасау барысында бізде реверс инжиниринг кері жобалау қолданылды. Бар тексерілген ұшқыш аппаратын сканерлеу арқылы оның үшті өлшемін алып, тағы да біздің өзімізге қажетті сипаттамаларды беру үшін ағарай 3D моделист және де сызба жасайтын мамандар осы өзіміздің отырған софтер бұны жетілдіру арқылы біз және де осы өзіміздің астаналық өнеркәсіп орнымен бірлесіп біздің тікелей қатысуымызбен мына ұшқыш аппаратының корпусын жасап шығардық. Бұл аппараттың корпусы көмір талшықты материал, карбон деп аталып, содан жасалынған. Бұл өзі өте жеңіл, бірақ салмаққа төзімді, жүктемеге төзімді материал болып келеді. Осыдан жасалғаннан кейін осының ішіндегі барлық құрылу архитектурасы, осының барлығы осы біздің басқарманың инженерлерінің қолынан шыққан заттар. Негізінен кейбір бөлшектерін әрине біз тапсырыспен алдырамыз. Ұлттық қорғаныс университетінің мамандары жасап шығарған ұшу аппараты бірнеше кезеңдік тестілік ұшулардан өткізіліп қойған. Техника өндіру әлбетте оңай шаруа емес. Аппарат біресе көкке көтеріле алмай жатты, тағы бір жолы қалықтап барып қайта құлады, әйтеуір сынған жоқ. Инженерлердің де сағы суға кетпеді. Бірнеше талпыныстан кейін ойдағы нәтижеге қол жеткізді. Қазір осы ұшу аппаратының тағы екі данасы жасалып жатыр. Возможности нашего беспилотного летательного аппарата и, в принципе, задача так стояла, что он должен летать на радиусе. Ұшқышсыз ұшу аппаратының мүмкіндіктері министрліктен қойылған тапсырмаға сәйкес жасалынды. Аппараттың ұшу радиусы 10 километр, және 1 километр биіктікке көтеріле алады. Сосын бейне жазба жүргізіп түсірілген мәліметтерді онлайн режимінде де таспаға жазылған күйінде де алуға болатындай камерасы бар. Сондай-ақ аппаратты тек оператордың басқаруымен ғана емес, алдын ала белгіленген команда бойынша да ұшыруға болады. Может работать как по заданным точкам по маршруту, так и может идти по управлению оператором. Бұрынғы біз қараған үлгіде, оның мына астыңғы жақ бөлігінде арнайы камера орнататын, мысалы, қосымша бөліктері болды. Ол әрине оның ұшқан кезде аэродинамикалық сипаттарына әсер етеді. Себебі ол пенопласттан істелінгенде оның ішкі мына қабырғалары, ішкі міне отсек, соның ішінде пайдалы жүктемені қоятын орын өте аз болған. Сондықтан да ол кісі сыртқа шығарған. Оның астында мысалы аэродинамикалық ауаға кедергі келтіретін көптеген бөлшектері болды. Біз оның бәрін алып тастап, жақсы аэродинамикалық сипатқа ие геометрия шығардық. Сонан кейін біз бұны карбоннан істегеннен бұл жұқа материал, ол әлі пенопластанғанда берік. Сондықтан да бізде ішінде пайдалы жүктеме дейді. Пайдалы жүктемеге не кіреді оған? Бізге әзірге осы жерде гиротрақтандырышқа орнатылған камера бар. Бұл әзірге тек камерамен бақылаушы ретінде, біз айтқанда барлаушы ұшу аппараты болып табылады. Сол камераны біз ішіне орналастырдық та мына астын шыныдан жасағанбыз. Сондықтан да бізде бұл одан қарағанда аэродинамикалық сипаты жоғары болып табылады. Бұл ұшқышсыз ұшу аппараты әлі жарыс түгілі жаттығу үшін де пайдаланылған жоқ. Халықаралық армия ойындарында бірінші орын әперген бозторғайдан әлде қайда осал болуы да мүмкін. Бірақ оның есесіне аталмыш аппарат өзімізде өндірілген. Жазылмаған ережеге сенсек, егер әскери державаға айналған келсе, техниканың ұсақ детальдеріне дейін өз еліңде шығарылуы керек. Ал ұлттық қорғаныс университетінің әзірлемесі осы жолдағы алғашқы қадамдардың бірі.